1994 жылдың қантарында денсаулық сақтау жүйесін қайта құрғаннан кейін емхана тәуелсіз ұйымға айналды. Ал 1999 жылы ол клиникалық және диагностикалық ұйым болып қайта құрылды. 2003 жылдан бастап медициналық мекеме қалалық емхана болып қайта аталды. Я считаю, что очень много положительных. Денсаулық сақтау жүйесінде көптеген оң жағдайлар болды деп санаймын. Мұны Қазақстаннан тыс жерлерге шыққан кезде түсінесің. Беларусияда мен халықаралық конференциялардың бірінде сөйледім. Мен біздің бағытымыз туралы айтып өттім. Өйткені бізде әлеуметтік қызметкерлер, психологтар халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жұмыстары тегін жүзеге асады. Осы конференцияда болған барлық қатысушылар қарапайым емханада осындай жұмыс түрлері бар екеніне таңқалды. Қалалық емхана бір ауысымда 1031 тұрғынға қызмет көрсетуге қауқарлы. Қазіргі уақытта мұнда 752 адам жұмыс істейді. Анжелика Атетова тәуелсіздіктің құрдасы. Медициналық білім алғаннан кейін 2017 жылдан бастап осы медициналық мекемеде жұмыс істейді. Жақында мемлекет қолдауымен тұрғын үй алды. С такой промежуток небольшой наш Казахстан очень вырос. Осындай қысқа мерзім ішінде Қазақстан өте тез дамыды. Біздің Көкшетауда да үлкен перспективалар бар. Мен тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай пәтер алған жас маманмын. Менің отбасым 3 балам бар. Емхана құрылымында 19 емдеу диагностикалық бөлімше мен кабинет бар. Мұнда барлық зертханалық және диагностикалық зерттеулер жүргізіледі. Медициналық мекемеде 12 денсаулық мектебі табысты жұмыс істейді. Ал қызметкерлердің өзі тұрақты негізде облыстың қоғамдық және спорттық өміріне белсенді қатысады. Ағымдағы жылы емхана ұжымы Ақмола облысы денсаулық сақтау жүйесі қызметкерлері арасында өткен денсаулық облыстық спартакиадасында бірінші орынға ие болды. Ұмсындық Наурызбаева, Зарина Жұмысбекова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.